Қасым-Жомарт Тоқаев ICAO кеңесінің президенті Сальваторе Шаккитаноны қабылдады. Халықаралық азаматтық авиация ұйымының басшысымен кездесу барысында саланы дамыту перспективасы талқыланды. Президент ICAO мен нәтижелі ынтымақтастық орнатқан 30 жыл ішінде Қазақстанның ұйым стандарттарына сәйкестігі 82%-ға жеткен атап өтті. Бұл дамыған Еуропа елдерімен тең деңгейдегі көрсеткіш. Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуынша, әуежайларды жаңғырту, әуе кемелері паркін ұлғайту және ашық аспан режимін енгізу бағытындағы дәйекті шаралардың нәтижесінде ұшу географиясы айтарлықтай кеңейіп, халықаралық рейстердің саны артты. Өз кезегінде ICAO кеңесінің президенті Қазақстанмен әуе тасымалының қауіпсіздігі және тұрақтылығын қамтамасыз ету мақсатындағы серіктестікті одан әрі нығайтуға қолдау көрсетуге дайын екенін мәлімдеді. Сонымен қатар еліміздің азаматтық авиация саласындағы табысын жоғары бағалады. Кездесу соңында Сальваторе Шаккитано Қазақстанның ұйым жанынан тұрақты өкілдігін ашқаны үшін ризашылығын білдіріп, келесі жылы Астанаға сапармен келуді жоспарлап отырғанын жеткізді.